Армысыз көрермен, Атамекен бизнес арнасының эфирінде IT әлемінің соңғы жаңалықтары сіздермен бірге мен Ернар Тайжан ендеше бастайық. Wood Mackenzie жүргізген күн панельдерін өндірудің әлемдік нарығын талдау Қытайда фотоэлементтер өндірісінің құны рекордтық төмендегенін көрсетті. Экономикасының басқа ерекшеліктерімен бірге фотопанельдердің төмен бағасы аспан асты елін бұл салада көшбасшы етті. Алдағы жылдар ақш пен Еуропа өндірушілері Қытайды басып озуы екіталай. 2023 жылы Қытайда күн модульдерін өндіру құны 42% төменде, атап айтсақ, 1 ватт үшін 0,15 доллар бағасы нарықтағы ең төменгі ұсыныс болды. Әлемде ешбір ел қытайлық фотопанель өндірушілермен бәсекелесе алмайды. Бір жыл ішінде қытайлық компаниялар ақш пен Еуропадағы фотопанель өндірісінің жиынтық көрсеткіштерімен салыстырғанда күн панельдерін шығаруды 2 есеге арттырды. Осылайша бүгінде Қытайда осы өнімді шығару бойынша әлемдік қуаттың 80% шоғырланған. Өткен айда SpaceX ақшыта Starlink 3-ші буын антенналарын 599 долларға сата бастады. Компанияның спутниктік интернетке қосылуын қамтамасыз етуге арналған жаңалық туралы алғашқы пайдаланушы пікірлері шықты. Олардың сөзінше, 3-ші буын Starlink табақшасының мақсаты интернетке қосылудың максималды жылдамдығын қамтамасыз ету емес, оның орнына құрылғы ұзақ уақыт бойы кең жолақты интернеттің жұмысын қамтамасыз етеді. Әсіресе кешкі уақытта интернет жылдамдығы әлсірейтін тұста Gen 3 өзін жақсы қырынан көрсете білді. 3-ші буын антеннасы максималды жүктеме кезінде 300 мегабит секундтан 100 мегабит секундқа дейінгі жылдамдықты ұсынады. Осы сыңайдағы пікірлер Reddit алаңында кеңінен талқыланып жатыр. Starlink иелерінің бірі бұл құрылғы 1-ші буын терминалына ұқсас максималды қосылу жылдамдығын қамтамасыз ететін, бірақ оны айтарлықтай тұрақты ететінін де атап өтті. Қысқы спорт түрлерін ұнататындарға жағымды жаңалық, Сайрашер Рипл атты сноуборд жаңа қосымшамен толықты. Мәселен, құрылғы электрлі жетектікпен жабдықталады. Оның көмегімен сноуборд тауға сағатына 50 км жылдамдықпен әп сәтте міне алады. Шыны керек, таудан зырғып түскен адамға қайта көтерілу оңай шаруа емес. Жаңа құрылғының көмегімен бұл мәселе шешімін тапқандай. Аталмыш өнімнің құны арзан емес, 2199 доллардан басталады. Мамандар Сайрашер Рипл толық қуатпен 20 шақырымға дейін жеткізе алатынын хабарлады. Электрлі сноубордтың көмегімен сіз тек жазықта ғана емес, сонымен бірге 20% дейін тік беткейлерде де қозғала аласыз. Ноу-хау 3000 ватт жетілдірілген электр қозғалғышпен жабдықталған, сөз соңында жоғары бағасына қарамастан Сайрашер Рипл қысқа спорт фанаттарының арасында үлкен сұранысқа ие боларына сенімді. Сонымен бізге белгілі технология әлемінің жаңалықтар легі осындай болды. Келесі эфирде кездескенше аман сау болайық.